фирмалар алады. Ресейдің жаңағы Путин олигархтары, сол Усманов па, Ротенберг па, қалай болса да жаңағы бүкіл Қазақмыс болсын, басқасы болсын, барлығын жазып қойды. Кәрім Мәсімовтің бүкіл байлығын, Назарбаевтың байлығын, Кәрім Мәсімовтің қазір ақпараттары батыр. Қызына қарсы қылмыстық қозғалған Объединенные Арабские Эмираты ма? Объединенные Арабские Эмираты, Саудовская Аравия толық Путиннің жаңағы сыбайласқан, қай уақытта керек болса да, кімге қарсы керек болса да, іс қозғатады да, малға орағатады да, бүкіл мүлігін тартып алады. Міне, Назарбаев ұрлаған 150 миллиард доллары, қасындағылары Тимур Кулебаев, бәрін ақшасына Путин ие болды. Соңғы қалып тұрған мынау кім ғана Лакшми Миттал, оны шайқап, мінеки ақпарат нетіп жатыр, жаңағы ақпараттық шабуыл жасап жатыр да, оны кетіретті, кармет комбинаттар орысталады. Сөйтіп, аңқау қазақ осылай отырғанда, мынау Назарбаев биче сеуіп тастаған нұр имамдардың арттарынан еріп, қай болса да себеп пе, керек пе, керек емес пе, дұға қылып жатқанда, мінеки тонап жатыр, толық. Кеше Ресейде доллардың құны көтеріліп кетті. Болды 60, қазір 70. Қазақстанда қылт еткен жоқ, ұстап тұр. Неге? Себебі Қазақстан теңгенің құнын Ресейдің Центробанктың жаңағы Эльбирина Буюлина қояды. Оларға пайдалы. Қазір Қазақстанда олар бәрі арзан, бәрін сорып алып жатыр, пылесоспен сияқты. Ешкімге шаруасы жоқ, өкінішке орай. Сол адамдарға қайсылары кішкене болса да, мінеки санасы бар, намысы барға менің үндеуім. Халық таңдау партияның туы көтерілді. Күрес жолына шық. Бұл мәселені мен 2018 жылда маусым айында көтергенмін. Біздің елде ешқандай азаттық, тәуелсіздік жоқ. Неки. Сондықтан еркін қазақ, ұлттық азаттық қозғалысын туын көтердім. Қазағым, көзіңді аш, оян. Мынау Ресейдің ықпалынан шығайық деп 18 жылдан бастап мен жаңағы мәселені ашкерлеп көтеріп жатырмын. Мінеки 19, 20, 21, 22 4 жылдан асып кетті. 4,5 жыл. Әлі де түсінбей жатсыздар мәселені. Кемел-шемел Жемелевич деп, ананың артынан, мынаның артынан. Осы айтарым. Қаңтар мәселесі бойынша Тоқаев нүктені қойды. Қарап отырасың ба, жұтып отырасың ба? Не болмаса, келіспей, мінез көрсетіп, қыр көрсетіп, күресем десең, онда халық таңдау партияның туы көтерілді, есік ашық. Жаса қазақ, еркін қазақ.